командир мырза 5-нчи взвод алгачкы аскери сабагына дайын. Баяндап турган Сапаралы Дамир. Саламатсыңбы? Сау болуңуз, дейбиз командир мырза. Эртеңге тексериске дайын. Бирге санал. Ал құрметті мына патриоттық тәрбие беру клубының мүшелері, біз бүгін өзіміздің кезекті отырысымызда қазіргі қазақстандық патриотизм жастардың арасында қалай белең алуды, қаншалықты дұрыс бағытта дамып келе жатыр, кедергі болып жатқан жайлары бар ма, кейде осы ұлттық патриотизм, қазақстандық патриотизмнің кейбір көлеңкелі жақтары әлеуметтік желілерден белең беріп қалатыны біз байқап жүрміз. Осы мәселе туралы әркім өзінің ұлттық патриотизмді қалай түсінеміз деген төңірегінде ойларын айтса деп ойлаймыз. Менің ойымша қазіргі бізден бір жастардың арасында кішкене жетіңкіремей жатқан дүние ол осы қазақстандық патриотизмнің дамымай жатқандығы. Негізі ел президент айтқандай Қазақстанның болашағы жастар қолында деді. Жастар міне біз, сіздер. Сондықтан жаңа Байген жағайымыз айтпақшы, ең бірінші қазақ халқын өзіміздің ұлтымызда сосын көр ұлтты қалып болса, осы республикада өмір сүріп жатқан өзге ұлт өкілдерін жақсы сыйлап, құрметтеуіміз қажет, сондай тәрбиеге қарай бағыт болуымыз керек. Сосын ел рәміздеріне деген құрметіміз ерекше болу керек. Сіздер білесіздер, олимпиада кезінде біздің бір жастарымыз орын алып үлкен бір жүлдеге ие болып жатса, біздің туымыз қайда көтеріледі? Жоғары көтеріледі. Міне, сондай жоғары көтеріліп, сондай бір басқа мемлекетте олимпиада алау жағылған мемлекетте осындай Қазақстанның атын шығарып жатқан сондай рәміздерге деген құрмет жастардың бойында ерекше болуы міндетті. Сіз қазіргі уақыттың нағыз патриоты деп кімді айтар едіңіз және неге олай ойлайсыз? Патриот дегеніміз негізі жаңа ағайындыларым айтып кетті, ананың қанымен беріледі деді. Кез келген қазақпын деген адамның бойында ананың қанымен берілген патриот болуға тиісті ойлаймын. Нағыз патриот адам деп бір ғана тек қана мысал келтіретін болсақ, қазақ халқының барлығы да патриот болады. Патриот ол ата бабадан келе жатқан жаңа қанменен беріледі деп айттық қой. Ата бабадан келе жатқан ол бір қасиет. Патриот болады. Бірақ осының ішінде елбасымызды айтып кетуге болады, әбден айтып кетуге болады. Ол кісі Қазақстан мемлекетін құрды, қазір қазақ мемлекетін жер-жерге таныстырып жатыр. Неше түрлі осындай бір халықаралық дәрежеде, әлемдік дәрежеде неше түрлі үлкен-үлкен жұмыстар атқарып жатыр. Саммиттерді, бүкіл дүниежүзілік қазақтарының құрылтайын, сондай бір бастамаларды халқы арасында басқа жерлерден қонақтар шақырып осындай бір істерді өткізіп жатыр. Міне менің ойымша осы ел президентімізден біз үлгі алуымыз керек. Нағыз патриот осындай болу керек. Мен Тұрсынжан Гүлназ, республикалық жас ұлан балалар мен жасөспірімдер ұйымының қатарына кіре отырып, өз отаным Қазақстан республикасының патриоты болуға, мемлекеттік рәміздерді құрметтеуге, дәріптеуге, ата анамды құрметтеуге, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетуге, білімге табандылықпен ұмтылуға, салауатты өмір салтын ұстануға, табиғатты аялауға және жас ұлан ережесін бұрытпай орындауға ант етемін. Біздің даңқты жерлестеріміздің өнегесін негізге ала отырып, ерлікке ұмтылуға және де өз отанымның патриоты болуға салтанатты түрде ант етемін. Біздің топ Құран! Біздің Құранымыз Құран болу Аллах басқа жоқ болмас! Біздің топтың аты Шабыт! Біздің Құран басқа бір Аллах қарсы жаңылу қарсы жасады Шабыт алу кезіне бағызым жастарды! Көкейеңіле шапады кен
Қарсы пәлем, көп күлем, көп күлемде көп аунаймын. Біздің топ жақсы болыптан! Біздің ұран! Өсиет айтар едім жапан атқа, байлықтың қайнар көзі жабиң атқа. Баршаға табиң атты қорғау қарыз, заң жасар жабиң атса ата салыптан. Қамқорлық жазылардан қасылдарға, атадан қалған бізге асыл мұра. Проблемалар өмірдегі маңызды проблемалардың бірі болып саналады. Себебі бұл жерде адамның өмір сүретін ортасы жайлы айтылған. Сол себептен Тұрар Рысқұлов атындағы орта мектебінде жылдың басында директордың тәрбиесі жөніндегі орынбасары Гүлзира Нұриқызы жас экологтар тобын құрды. Мен де сыныптастарыммен сол топтамын. Біздің экология, біздің қадірменді аудан жұртшылығы, ардақты ағайын, қазақ халқы ежелден ақ табиғат болмысын тіршіліктің даму көзіне айналдыра білген. Біздің көшпелі өміріміздің өзінде табиғатты ұқыпты пайдаланумен қатар оны аялаудың, қорғаудың тамаша үлгілері қалыптасқан. Табиғат ананы қастер тұтқан, кие санаған. Сондықтан ауданымыздағы экологиялық проблемаларды жақсарту мақсатында қалы көшпелікке үндеу тастай отырып, табиғатты қорғауға шақырамыз. Бұл үндеуді ақындар мен батырлар елі атанған аудан тұрғындары тарапынан қызу қолдау табатынына сенімдіміз. Елдіктің асқақ өлемі